12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассалаумағалейкум, бабастықтан, баласаттан түспеген қарға тамырлы қазақ жұртшылығы, қайырлаттан, ертеңін көрермен есенсіздер ме? Эфирде Рауан бағдарламасы, біз тағыда тамаша эфирімізді бастаймыз. Армысыздар, құрметті біздің көрермен, әдеттегідей Рауан бағдарламасы теледидардың алдына жақсылап жайғасып, бізді көріңіздер. Бүгін біздің студиямызда керемет әңгіме, сүбелі сұхбат, әдемі сюжеттер болады. Ендеше біз бастайық. Енді ғана ұйқысынан тұрып таңға шығып отқан көрермендеріміз болса, астарыңыз дәмді болсын, күндеріңіз сәттілікпен берекеге толы болсын деген ізгі тілегімізді өздеріңізге жолдаймыз. Ардақты аяулы көрермендеріміздің арасында туған күндері болып жатқан жандар болса, туған күндеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілейміз. Құрметті көрермендер, осындайда өздеріңіздің жақындарыңыздың туған күні, не болмаса әулеттеріңізде тамаша бір мереке айтулы бір күн болып жатқан болса, бізге хабарласып, бізбен бөліссеңіздер болады, не болмаса біз арқылы құттықтасаңыздар болады. Біздің байланыс нөміріміз әрине жұмыс жасауда 45-38-00, Қола 38-72-62 бізге хабарласыңыздар. Біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Алдағы 2 сағаттық эфирді, бір жарым сағаттық эфирді жүргізетін жүргізушілерді бір таныстырып кеткенді жөн санап тұрмын. Мен Әкімжан Қуанышбекұлы, және де өздеріңіздің ерке, сымбатты, сұлу, көрікті, ай десе айғызы, күн десе көзі бар Ақмарал Ғалиқызы. Рахмет. Қалай, ұнады ма? Теңе ұнады ма? Керемет. Рахмет. Сіздің көңіліңізден шықса болды, әйтеуір. Жұма күндеріңіз сәтті өтсін және жұма қабыл болсын дегіміз келеді. Ендеше жұма күндеріңізде айтып тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Мінекей жұмыс күніңіз ең соңғы күнде де келіп қалған жайымыз бар екен. Апта басы қалай керемет басталса, аптаның соңы да сіздер үшін тамаша жаңалықтармен, бақпен берекеге толы болып өтеді деген ойдамыз. Әрине алдағы демалыс күндеріңізге әрине тамаша демалыңыздар дейміз, сәттілік тілейміз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Эфирде Рауан бағдарламасы. Біз тамаша эфирімізді әрмен қарай жалғастырайық. Күндеріңізге тағы да сәттілік пен береке тілейміз. Олай болса, енді Ақмарал ханым, бүгінгі ардақты аяулы көрермендерімізге тақырыбымызды бір таныстыра кетсеңіз. Әрине. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің алып отырған тақырыбымыз қыз өсе елдің көркі. Негізі бүгін менің тақырыбым сияқты, менің сөйлейтін кезім сияқты, әріптес, қалай ойлайсың? Әрине, енді бүгін ең бір керемет тақырыптардың біреуі түскен екен екеуміздің эфирімізде. Өте дұрыс айтасың, қыз өсе елдің көркі деген тақырып өзің секілді бір нәзік жанды аруларымызға, бір қазақи тәрбиені, қазақи салт дәстүрді бойына сіңірген тамаша бір келбетті ару қыздарымызға арналып отырған жайы бар екен. Енді осы сіздер туралы енді алдағы уақытта тамаша сөздер қозғайтын боламыз. Біз тамаша эфирімізді бастаймыз. Енді қыз өссе елдің көркі деген қазақтың енді қағидалы ақылым заманнан келе жатқан бір қара сөзі. Осы тақырып біз алып отырған жайымыз бар екен. Тақырып бойынша өздеріңіздің осы қыз балаларына арнайтын ізгі тілектеріңіз болса, бізге хабарласыңыздар. 45-38-00, Қола 38-72-62. Біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Олай болса, бүгінгі күннің бір тақырыбына, жалпы бүгінгі күнде әлемде қандай қызықтар болып жатыр, өзің бір сөз қозғай кетсең. Әдеттегідей біздің дәстүріміз бар. Әрбір күнді мерекеге айналдыратын. Бүгін қандай мереке екенін білейік. 11 қазанда әлемде қандай қызықты оқиға болды. Бүгін халықаралық ботқа күні екен. Ботқа мерекесі алғаш рет Ұлыбританияда тойлана бастаған деген сыбыс бар. Себебі ағылшындардың сұлы жармасына деген сүйіспеншілігі өте ерекше. Бұл дәстүр біртіндеп бүкіл дүние жүзіне тарала бастады. Жыл сайын 11 қазанда түрлі елдердің дәмханалары мен мейрамханаларында дәмді дақылдардан дәмді тағам пісіріледі. Осы күні ботқа пісіруден турнирлер мен чемпионаттар ұйымдастырылады. Онда тәжірибелі аспаздар жарысқа түседі екен, Әкімжан. Бәрекелді. Мен бір бала күніміздегі сүйікті асымыз ботқаның бүгін туған күні екен. Ботқа күні. Ал Ирландия, Шотландия, Эстония, Франция және ақш-та бидай өнімдеріне арналған тақырыптық викториналар өткізіледі. Онда ән, өлең және мақал-мәтелді қаншалықты жақсы білетініңіз белгілі болады. Ботқа күні дәстүрлі орыс тағамы мен
байланысты рәсімдердің бар екенін еске түсіретін керемет мүмкіндік. Біздің ата-бабаларымыз астық жинау науқанының аяқталғанын жәрмеңкелермен, мерекелер және халықтық фестивальдармен атап өткен. Астық жинап қамбаны дәнді дақылдармен толтырғаннан кейін шаруалар ботқа, қой немесе шошқа еті, балық, жұмыртқа, саңырау құлақтар және жеміс-жидекпен мерекелік дастархан жайған екен. Керемет. Сонымен қатар 11 қазан ең әсерлі мерекелердің бірі халықаралық қыздар күні. 11 қазан негізі қыздардың күндері аталып өтіледі. Бұл күнді мерекелеудің мақсаты әлемдегі қыздардың әлеуметтік проблемаларына және теңсіздікке назар аударту. Оның ішінде білім алуға, толыққанды тамақтануға мүмкіндіктер, денсаулық сақтау, әлеуметтік құқықтар, кемсітушілік, зорлық-зомбылықтан және бала күннен мәжбүрлі некеге тұрудан қорғау кіреді. 1922 жылдан бері Ирландия Республикасының ұлттық мейрамы Конституция күні тойланады екен. Ирландия батыс Еуропада орналасқан мемлекет астанасы Дублин қаласы болып табылады. Енді тақырыбымызға оралсақ. Қазақ халқы қыз тәрбиесіне әрдайым баса назар аударған, қызға 40 үйден тыю салып, жүріс-тұрысын қадағалаған. Абай атамыз ары бар, ақылы бар, ұяты бар, ата-ананың қызынан қапы қалма деп бекер айтпаған. Қыз бала тәрбиесі оның ата-анасына да байланысы бар екенін білдіріп тұрғандай, қызды жат жұрттық деп қадірлеп, қашанда шаңырақ төрінен түсірмеген. Ертеңгі барған жерінде қызға сөз келмес үшін ата-анасы қазына бойындағы бар жақсы қасиеттерін сіңіруге тырысады. Әкімжан, білесіз бе, бізді солай тәрбиелейді. Әрине, енді қыз баласының қазақта қашанда орны бөлек қой, ерекше бір құрметтейді әрине. Жалпы әрбір адамзат баласының тәрбиесі отбасынан басталатыны бесенеден белгілі. Кейін мектеп қабырғасына ұласы ары сөзсіз. Міне, мектепте оқып жүрген қыз бала ол үйдегі ата-ананың көз қуанышы, мектепте ұстаздарының мақтанышы бола білуі тиіс. Тарихымыздың сан түрлі парақтарын ақтарсақ, қазақ қыздары мен қазақ әйелдері туралы, жалпы аналар әлемі туралы қалам тербемеген тұлғалар сирек екен. Қазақстанның халық жазушысы Әзілхан Нұршайықовтың қазақ қыздарына айтқан өсиет сөздері де өте көп. Мәселен, адал перзент, асыл азамат боламын десеңдер, еңбекшіл болыңдар. Еңбекшіл адам ең ардақты адам. Әдемі болыңдар, әсем болыңдар. Сонымен бірге ақылды болыңдар, сұлу болыңдар, сымбатты болыңдар. Сонымен бірге саналы болыңдар, инабатты болыңдар, ілтипатты болыңдар. Ұйымшыл болып өсіңдер деген бір өсиет әңгімесін бізге қалдырған екен. Әкімжан, қазақ халқында қыз елдің көркі, гүл жердің көркі деген мақал бар. Мақалдың мәні қыз баланың нәзіктігін, сүйкімділігін, салтқа беріктігін білдіреді. Өйткені қыз баласы тәрбиелі әдепті болып өсуіне оның өскен ортасының, бір жүрген құрбы құрдастарының, дос жарандарының әсері мол. Өте дұрыс айтасың. Халқымыздың қыз өссе, қызы жақсымен ауылдас бол, қызға 40 үйден тыю деген ақыл сөздері өмірлік тәжірибесінен алынғаны сөзсіз. Сондықтан да қыз баланың бойындағы ақылдылық, инабаттылық сынды жақсы қасиеттер жастайынан қалыптасуы тиіс. Халық өнерсіз қыздан без, өнегейсіз ұлдан без деп тегін айтпаған. Абай атамыз ары бар, ақылы бар, ұяты бар, ата-ананың қызынан қапы қалма деген сөзі қыздың тәрбиесі, оның ата-анасына да көп байланысты екенін білдіріп тұрғандай. Әрине, отан отбасынан басталады ғой. Сол әрбір кіші отанның ұйытқысы, берекесі болатын әйел адам. Тек қана әйел адам емес, оғанда еркек адамның да қатысы бар негізі. Ұлттың адаспай ұлт болып қалуы, қоғамның ырғақты дамуы, мемлекеттің өркендеуі, соңында келіп әйелге келешек ана болар қыздардың қалай тәрбиеленетініне байланысты болмақ. Бірақ оған еркектің де өзінің бір үлесі бар. Әрине, заттай байлықтың құны өршіп тұрған бұл кезеңде руханият аяқ асты қалмауға тиіс. Адам тек тәнімен ғана адам болып тұрғанымен жақсы сезінуіміз керек. Бүгінгі күннің өткір мәселесі осы болып саналады. Біз рухымыз биік болғанда ғана адам деген асыл есімге кір жуытпай қала аламыз. Дінімен ділі берекел, алынбас қамал алуының болашағы жастардың қолында. Сондықтан да басқа елдердің өркениеттік жетістігі деп бағаланған азанқол мәдениет үлгісі ата салт дәстүріміздің тұнығын лайлатпасын десек, жастарымызға, әсіресе қыздарымызға дұрыс тәрбие беру бәріміздің ортақ парызымыз. Өйткені кім-де-кім болашақ әке, аға, әпке немесе ана. Әрине, қай ұлттың әйел затына бөлетін орны қазақ қоғамында бөлінген орынмен салыстыруға келмейді, былай қарасақ. Қыз баланы кішкентайынан төрге шығарып отырған қазақ оның болашақтағы ел анасы боларын кәміл сенеді. Қазақ қыздары даланың еркелігіндей бұлаңдап өскен нәзік жанды қыздарға қарап, ер жігіттердің бойында
күш қуат бітеді. Оларды қорғағысы келеді. Батыр атанған қазақ елінің ер азаматтарын жігерлендіріп отырған осы нәзік жандылар солардың қорғау ниеті. Өйткені ер мен әйел әрқашанда бірін-бірі толықтырып отырған. Осыған қарама қарсы батыс елдерінің өркениеттік үлгісі болып табылатын бала тумай тек қара басының қызығы үшін өмір сүру үрдісі. Әйел адамда ер адамның жоғары ойып ерлерге тән қылықтарды насихаттау немесе тағы да басқа кереғар тұстар қоғамда әйел киімін киетін еркектерді еш мұқтажсыз өзін еркектеше ұстайтын еркекшора қыздарды әкеліп отырған жайы бар. Ол өте феминизмнің бір қате түсінігі деп білемін мен оны. Қыз қасиетті сөз, әрине қасиетті болатын бүкіл адамзат қыздан тарайды. Қыз келін болады, келін анаға айналады, ал ана әже деген зор дәрежеге жетеді. Осы үшеуі арқылы ұрпақ өсіріп, ұлт қатарын көбейтеді. Қыз абыройы болашақ отбасының болашағына серіктестігіне қатысты мәселе. Ата-бабамыз қыздың жолы жіңішке деп, оның абыройын сақтауының қатаң қадағалап отырған деседі. Қыз баланың абыройы оның ақылына, парасатына, инабаттылығына, махаббатына, жоғары бағалауына байланысты, ал әке шеше, туған туысқан, бауыр өз қыздарының абыройлы болуына ерекше мән беріп қадағалайды. Әсіресе қыз тәрбиесіне анасы жауапты. Қыздың намысы мен ары адамгершілігі оның оқуға, қоғамдық пайдалы істерге, отбасына, құрбы-құрдастары мен ұжымға қарама қатынасына байланысты. Әрбір қыз балаға ата-анасын, ұстазын сыйлап қадірлей білуді үйретсе, болашақта одан жақсы елін, жерін, халқын сүйетін, өз шаңырағын ардақтайтын, балаларын жанындай жақсы көретін, қамқор ана, қайратты жан, нәзік ару шығары сөзсіз. Қыз баланың бойына сыпайылық, мейірбандық, адалдық, сезімталдық және де еңбекқорлық сияқты қасиеттерді кішкентайынан бастап дарытуда халқымыз өте ежелден қолға алған. Қазақ қызы туралы елімізге белгілі ақын Ақұштап Бақтыгереева былай деген екен: өмірде қыз болу бар да, нағыз қазақ қызы болу мүлдем бөлек деп пікір айтқан екен. Сол тәрізді ата дәстүр салт сананы берік ұстанып өскен қазақ қызы қай ортада болсын өзінің ерекше болмысымен көзге түсетіні анық. Меніңше қазақ қызының бойындағы асыл қасиеттерімен бірге сыр сымбаты да өзге ұлттан дараланып тұруы тиіс. Өйткені қазақ халқы алдымен ар-ұятты, намысты қашанда басты орынға қоя білген екен. Бауыржан Момышұлының келіні Зейнеп апамыз өзінің «Бабалар аманаты» атты кітабында қазақ болғалы қыз сыйлаған, қызын алқалаған текті халық еді. Сандығында кілт жоқ жомартты қазақ жомарттығын алдымен қызына жасаған деген сөзде бар. Ұл түтін қыз күтім деп қызға жақсыны кигізіп, дәмдіні жегізіп, жоғарыны мінгізген, үйдің оң жақ төріне отырғызған. Тұрмысқа шықпаған қызды оң жақтағы қыз дейтіні сондықтан. Ұрыс керіс естіген қыздың мінезінің мәні болмайды деп, қыз көзінше өрескел, бейпіл сөз сөйлемеген, анайы қылық көрсетпеген, бақыт байланады, жолы кесіледі деп, қызға қол көтерме деген, тіпті оның отырған қыздың аяғын аттамаған. Мұны кесір деп түсіндірген, өйткені еркектің де, әйелдің де тарайтын түбі ол қыз. Оң жақта отырған 100 жігіттің арманы болса да, қыз бір азаматтың адал жан жары болуы парыз деп жазады. Мінекей, көрегенділік таныта білген біздің осы Ақұштап Бақтыгереева, Зейнеп Ахметова сынды апаларымыз, кешегі Боқбай анамыздың батырлығы, Зере анамыздың парасаттылығы, Домалақ анамыздың әулиелігі бір бойынан табылатын осы біздің ардақты да аяулы осы алдыңғы біздің аналарымыз. Тамаша сөздер жазып кеткен екен. Ақұштап Бақтыгереев ағамыздың мынандай бір қыздарға жазған тағы да бір өсиет әңгімесі есіме түсіп тұр. Болмау керек сүюдің жолы жаңа, қыз есі қашанда болу ана, сүйем деген жігітті жек көрмеңдер, өзі сүю қыздардың соры ғана деген екен. Махаббат тақырыбында осындай қалам тербеген екен. Әрине бұл қыздардың әр қызды ойландыра білуі тиіс нәрсе деп бір ойлап тұрған жайымыз бар екен. Жалпы енді тараз мөлдір көздің қарасын тараздан ғана табасың дейді әрине. Осы Фирдауси осыдан қаншама бірнеше ғасыр бұрын осы сөз айтып кеткен болатын. Осы сөз қазір бүгінгі күнге дейін 21 ғасырға дейін өз құндылығын жоймай келе жатқан бір өзіңнен де байқауға болады негізі. Осы енді
менің бір ақын ағам бар енді, осы Жамбыл облысынан шыққан Райым Мейірхан деген. Сол кісінің осы жалпы қазақ осы Тараз қаласындағы әр оқу орнында оқып жүрген студент қыздарға арнайы шығарған өлең шумақтары бар екен. Осы қыздар күнін, халықаралық қыздар күнін пайдалана отырып, мен сол бір өлеңді оқып берсем деп тұрған жайым. Әрине, мархабат. Біз тыңдауға дайынбыз сені. Сенің поэзияларыңды. Шабытымның шаранасын шайқайын, өлеңіммен бір аралап қайтайын. Білім алып, болашаққа жол салған Тараздағы қыздар жайлы айтайын. Қыздары көп таргу білім әлемі, қаламыздың теңдесі жоқ сәнеді. Қалықтарды, жүректерді кеп жаулаған таргу деген барлық қыздар әдемі. Ұстаз ана, бір ілімгелер көп дейді, сұлу қыздар сонда өсіп көктейді. Ақиқатқа тура келіп қарасаң, тарымпудың қыздарына жетпейді. Олар барда бойдан кетпес жылулар, алдарыңда аң-таң қалып тұру бар. Ең қызығы байқайсаңдар, жігіттер оқиды екен тигуда тек сұлулар. Қос бұрымын қос ұйыққа өріпті, жүректерге тек жылулық төгіпті. Пет колледжде өрісікен ордада жүрдейді ғой барлық қыздар көрікті. Ойлай қалсаң, орла болар ұйқымды, көмейіме көмбірлеген күй тұнды. Мет колледжбен болашақта оқиды Тараздағы барлық қыздар сүйкімді. Өлең арнап жүргенімді елгемен, көздерімен Таразды тең тербеген. Жамбыл Тараз политехтің қыздары бірінші орын әлі ешкімге бермеген. Ақылыма жүрегім кеп тіл қатты, ұмытпа деп аруларды қымбатты. Темір жолдай білімі мол мекенде оқиды екен ерке қыздар сымбатты. Күн көзімен қызғалдақтай шығыпты, талайларды тығырыққа тығыпты. Қайнарменен парасатта толып жүр Тараздағы барлық қыздар қылықты. Шыңырауға шабытымды шапты дер, көрген жанның барлығына бақтылер. Айесімен аспарада күліп жүр арулардың ішіндегі тәттілер. Ойым әлі талай жерді аралар, қызы мәңгі мәрт жігіттер бағалар. Таразда ғой инабатты болашақ, алтын қосақ, ақ жаулықты аналар. Керемет. Тараз қаласының барша сұлу қыздары аман болсын дейміз. Осылай қаламызды жадыратып, жайнатып жүрген әрине өздеріңіз, сіздер, нәзік жанды аруларымыз. Мынандай сөз бар ғой, ән бар ғой, қыз деген ана деп қана бағала, оны бағала деген керемет бір ән бар. Әрине ол сөздің астары деген өте тереңде жатыр. Өйткені қазақ халқы қызын сыйлаған, анасын сыйлаған қыз деген ол ертеңгі ана, ал ана деген ертеңгі болашақ елдің анасы демекші. Сондықтан қызын сыйлаған, анасын сыйлаған халық қашанда алда жүреді деседі. Өте дұрыс айтасың, Ақмарал ханым. Енді жалпы қыз тақырыбында неше түрлі ақындардың, неше түрлі қарымды қаламгерлердің сөз қозғағаны бәрімізге белгілі. Әрине. Қазақ халқында да қашанда оның қыз баласының орны әрқашанда бөлек, биік. Қызды енді жаңағы да айтып кеттік қой, қыз өсі елдің көркі дейді, қызға 40 үйден тыйым дейді. Көптеген осы қазақ қыздарының бойындағы асыл қасиеттерін, парасаттылығын, имандылығын қарайтын осы біздің ата-анамыз тәрбиеден байланысты болып келеді. Әрине бәрімізге ол белгілі. Қыз баласын мысалы қарапайым мысал келтіретін болса, қыз баласының орнын төрге шығарады. Әрине. Төрден орын береді оларға. Бұл да бір енді қыз баласының орны биік екендігін бір айқын дәлелі. Енді осы бір келесі кезекті Ақмарал ханым, бізде бір керек кеңес айдарына берген жөн сұрап тұрмын. Одан кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Арнадан қалыстамаңыздар. Бірге болыңыздар. Күні бойы жұмыспен үйдің шаруасын ойлап бас қатырасыз ба? Ауа райы құбылып, басыңыздың ауруына әкеп соқтыра ма? Бастың себепсіз ауруы мазаласа, жылдам қойдыратын мына бірі әдіс тәсілдерді назарларыңызға ұсынамыз. Ми тамырларын тазарту, остеохондроз, бас ауруы, атеросклерозды емдеп көңіл күйді көтереді. Бірінші әдіс – бал мен грек жаңғағы. 5 шақты грек жаңғағын бір ас қасық табиғи балмен араластырыңыз. Оған бір шымшым даршын мен жанжабіл қосып араластырыңыз. Қоспаны бір тәулікке тоңазытқышқа салыңыз. Тамақтануға жарты сағат қалғанда күніне 3 рет бір ас қасықпен жеп тұру керек. Екінші әдіс – пияз шырыны мен бал. Стақанның 3-тен 1 бөлігі болатындай пияз шырынын сығып, бір стақан табиғи балмен араластырыңыз. Тамақтануға жарты сағат қалғанда күніне 3 рет бір шай қасықтан жеп тұрыңыз. Бұл қоспа ми тамырларын тазартумен қатар иммунитетті де нығайтады. Үшінші әдіс – табиғи шырын.
Күнде тамақтануға жарты сағат қалғанда жарты стақан анар, келесі күні алма, содан соң сәбіз шырынын ішіңіз. 4-ші әдіс – иттікен тұнбасы. 10 грамм иттікеннің құрғақ тамырларына қайнаған су құйыңыз. Бұл қоспаны термоста сақтаған жөн. 8-10 сағаттан кейін тұнбаны сүзіп алып, салқын жерге қойыңыз. Таңғы асқа жарты сағат қалғанда 4 ас қасықтан 1 ай үздіксіз ішіп тұрсаңыз, бас ауруынан толыққанды арыласыз. 5-ші әдіс – пайдалы тағамдар. Таңғы асқа жарты сағат қалғанда 1 мандарин, 1 уыс мейізбен грек жаңғағын жеуді әдетке айналдыруда жақсы тәсіл. 15-20 минуттан кейін 1 шай қасық бал мен лимон тілімі қосылған су ішіңіз. 15 минуттан кейін таңғы ас ішуге болады. Осылайша бас ауруынан толыққанды айығуға болады. Кәдеңізге жарай жүрсін. Сіздерге бір тамаша керек кеңес болды деген ойдамыз. Енді біз тамаша эфиріміздермен қарай жалғастырайық. Бүгінгі тақырыбымыз жалпы қыз балаларға, халықаралық қыздар күніне арналып отырған жайы бар. Бізге осы қыз балаларына арнайтын тілектеріңіз, ізгі ниеттеріңіз болса хабарласыңыздар. 45-38-00, қала коды 872-62. Біз сіздердің қоңырауыңыздар әрине асыға күтетін боламыз. Енді орта толсын демекші, біздің мейманжай студиямызға алғашқы қонағымыз келіп жайғасқан екен. Таныстыра кетейін. Сағи Әмзеұлы, ақын ағамыз. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қайырлы таң болсын. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, шүкір, аман есен, ахат, жақсы келдім. Тамаша. Олай болса, сұхбатымызды бастайық аға. Бүгінгі тақырып өзіңізге белгілі. Жалпы қыз өссе, елдің көркі деп алып отырмыз. Енді өзіңіз аға, қыздарыңыз бар, иә, өзіңіздің? Иә, 2 қызым бар. Керемет, 2 қыз тәрбиелеп отырсыз. 2 қыз, 1 ұлым бар. Енді осы қыз баланың әрине қазақта бір енді отбасында алатын орны ерекше. Өзіміз бәрімізге белгілі. Осыға өзіңіз қыздарыңызға көбінесе қандай ақыл кеңес айтасыз? Сол жайында бізге айтсаңыз. Енді менің қызым үлкені 6-шы сынып оқиды. Кішісі 2 жаста. Қазір енді оларға ең бастысы сол сабақ оқу деп айтамыз. Құдай қаласа енді сол қыз болып, қылығы шығып, жан-жағына қарап өсіп жатқан кезде, енді сол кезде адам бол дейміз, ақылды бол дейміз. Енді қыз деген өзі өте нәзік жан ғой. Ерекше ғой. Қызды ең бірінші ата-анасы, айналасы тәрбиелемесе, ол өте қиын. Тем более қазір мына заманда. Сондықтан шынын айтқанда қорқам мен. Болашағы үшін алаңыз. Иә, болашағы үшін алаңыз. Қазірдің өзінде, мектепте 6-шы сынып оқып жүргеннің өзінде, жан-жағына қарап, қалада тұрып атқаннан кейін, сол қаланың қыздары ұқсап өскісі келеді. Енді мен өзімнің 2 қарындасым бар ауылда. Сол ауылдан өскеннен кейін, енді оларды білмедік шыны керек. Өзім ата-анам тәрбиелегеннен кейін, олар енді сол тәрбиелі болып өсіп, қалаға, Алматыға тұрмысқа шықты. Солар құсап өссе екен деп тілеймін, 2 қызымды. Енді қыз қылығымен тәтті деп атады, қыз көркімен әдемі деп атады. Ата-бабамыздан жақсы сөз артылмаған ғой, қыздарға, анаға арнап айтылған. Енді сөйтіп тырысып көреміз енді. Менің ата-анам, менің қарындастарымды қалай тәрбиелесе, мен де 2 қызымды солай тәрбиелеймін деп тырысамыз енді. Кейбір отбасыларда қыз балаға көп көңіл бөледі ғой, ұл балаға қарағанда. Сізде қалай? Жоқ, менде ондай ештеңе жоқ. Енді қыз болсын, ұл болсын, ол Құдайдың бергені. Ол отбасынан үйтіп бөлсе болмайды деп ойлаймын негізі. Меніңше бір қыздар бір 2 есе бір көңілді қажет ететін сияқты. Иә, әрине, өйткені қыз қонақ деп жатады ғой. Көп енді әрбір қыз арманы дейді, ана болу. Құдай қаласа ол демде-ақ 10-15 жылда уже қыздар тұрмысқа шыққан жақсы. Қазір елімізде тұрмысқа шықпай жүрген қыздар көп та. Ол жағында қарап алаңдайсың мысалға. Енді 30-дан асып кеткен, 40-дан асып кеткен қыздар тұрмысқа шықпай жүрген кезде, енді қазірдің өзінде сондай, ол біздің қыздар өскен кезде қандай болады деп ойлайсың. Сондықтан қызыма да балама да бірдей қараймын. Енді қыз қонақ болғаннан кейін көбінде еркелетемін, бірақ енді ұрсып та аламын кей кезде. Қатал болғанда қызға 40 үйден тиі деп атады ғой, енді оны әкесі бастамаса, енді ол
қазір мына заманда ұнамайды, біреудің қызына біреу жанашмайды. Тәрбиелік ұстанымдарыңыз бар ма қандай да бір бала тәрбиесінде? Енді ұстаным болғанда Мысалы, 6-тан кейін далаға шығуға болмайды деген сияқты. Жоқ, ондай өздері сол сабақтан кеш келеді ғой. Қыздарға сондай бір тыйым бар негізі. Енді өсе келе айтамыз ғой, енді оны жаңадай анау қыздармен біз ауылда жүргенде вечер деп қоятын қой енді. Сонда менің қарындастарым мысалы ондай жерге бармай өсті. Мектептегі дискотека дегендерге бармай өсті. Енді одан ешкім кем болған жоқ. Жақсы, ақылды, қазір екеуінің де бала шағалары бар. Ұл қыздар тәрбиелеп отыр. Енді ол тыйым болады ғой, міндетті түрде болады. Қазір сабағына барып келеді. Үйде ол бүйтіп, енді біз Алматыда тұрамыз, 20 жыл болды. Сондықтан бұлай қатты шықпайды. Енді бүгін енді қыздар күні, сонымен қатар енді өзіңіздің де бір жан жарыңыздың да бір мерекесі. Қазір бір көріп отырса бір сәлем жолдап қойсаңыз болады енді. Тараздан сәлем жалынды Алматыға. Мен ата-анам мынау Талас ауданы Ойық ауылында тұрады. Ата-анама сәлем. Ауылдастарымызға сәлем жолдаймын. Қазір түстім. Әуежайдан қазір келдім. Ал енді өзіңізді ақын деп таныстырдық. Енді осының бойыңызда әрбір қазақтың ішінде бір Мұқағали жататын сөзсіз ғой негізі. Осы өзіңіздің бір ақындық өнеріңіздің бір бойында бар екен қай уақытта білдіңіз? Мен 7-ші класс, біз класс деп айтып кеттік қой, 7-ші сынып оқып жүрген кезде Камшат Қарымсақова деген ұстазымыз болды, қазақ тілі әдебиетінен беретін. Сол кісі Мұхтар Әуезов атамыздың Көксерек поэмасында сол Көксеректің рөлін ойнатты мені. Тәрбие сағаты деген болатын класстас. Сода ойнатты, сонымен басты рөлде. Жоқ, Көксеректің рөлін ойнадым. Қасқырдың несі. Күшігі болып, қасқырдың терісін жамылып, соны ойнадық. Енді сол кезде бір жаңағыдай кітаптан жазып алған нелер ол кісіге ұнаса керек. Кейін ол кісі маған мақала жаздыратын болды жаңағы. Халықаралық әйелдер күнінде 8 наурыздағы мерекеде сондай газет, сол мектептің ішіндегі газеттерге кішкентай бір шумақ болса да өлең құрай бер деп. Сөйтіп өлең жазып жүрдім. Одан кейін енді өмірден қайтып кетті. Бекен Досалиев деген ағайымыз болатын, өте мықты ақын болған, танымал ақын. Сол кісінің де бір несі тиді. Сол мектептік іс-шаралық айтыстарда енді өзі басында жазып беретін ол кісі. Сөйтіп айтыс өткізетінбіз. Наурызда, сосын жаңағыдай жігіттер сұлтаны деп қойып едік қой, ақпан айында болатын. Сондай кезде жаңа жылдық көріністерде сол жерде қатысып жүрдік. Сол кезде сөйтіп үйретіп жүрді. Сосын ол кісі домбыра жөндейтін бір қасиеті бар еді. Содан бір ескі домбыра тауып, соны жөндетуге апарған кезде, сол үйіне барып жүрген кезде ол кісі маған айтты: "Сен жаза бер, бір куплет." Үйіңде жатқан кезде пердеге көзің түсіп кетсе, бір шумақ пердеге жазып қой. Көшеде кетіп бара жатқан кезде тасқа сүрініп қалсаң, сол бір шумақ тасқа жазып қой. Сөйтіп ақын деген солай болады деп. Сөйтіп 7-ші класстан бастап жаздым. Кейін енді ұмытып кеттік. Өмірдің жаңағыдай өмір сүру керек, анда жұмыс істеп, мұнда жұмыс істеп, Алматыда жүргеннен кейін 23 жасымнан бастап қайтадан жаздым өлең. Қазір 400-ге жуық өлеңім бар. Осы былтыр алғашқы кітабым шықты, Жүргік атты. Осы жерде тұсауын кестік Рауан бағдарламасында. Алғашқы жазған өлеңіңіз қандай еді? Қай тақырыпта жазылды? Алғашқы жазған өлеңдер сол. Ұмытып қалдым, әйтеуір. Қай тақырыптың төңірегінде жазып едіңіз? Ана, ауыл туралы сондай ғой. Сіздің бір ақын болып осы қалыптасыңыз, сол Талас ауылының Ойық ауылының бір қасиетті топырағы да бір өз септігін тигізген сөзсіз. Серік Томанов. Осы Талас ауданында, Ойық ауылында көп ақындар шыққан ғой. Сазгерлер бар, мықты ақындар бар. Негізі көбінесе қандай тақырыпта жазғанды ұнатасыз немесе? Енді мен өзім мектеп 11-ші сыныпты бітіргеннен кейін енді арман журналистика болып
оқығым кеп Алматыға Казгуға барып тапсырып едім, болмай қалды. Енді жағдай келмей қалды ақыл оқуға. Сол журналистиканы оқымағаннан кейін қатты білімді емеспін. Көбінде айтады, махаббат табиғатты айландырып әкеп жаза бересің ба деп. Енді тарих жазу үшін білімді болу керек та. Ертең оны жазып, бізден кейінгі жас балалар, ұрпақтар оқыса, ол өтірік болып қалса болмайды да ол. Сондықтан енді әркім өзінің білгенін ғана істеу керек та. Сонда қателеспейді ешкім. Сондықтан өзімнің сол шамам келетіні сол махаббат жайында жазған жақсы көремін. Енді махаббатқа да шілей, сүйем, күйем деп кіріп кетпеймін. Одан кейін сол ана жайлы жазып қоямын, ауыл жайлы жазып қоямын. Сондай. Түсінікті. Енді өзіңізге қол қоса алайық. Өзіңіздің бір өлеңіңізден оқып берсеңіз. Туындыңызды тартып етсеңіз бізге. Сол күлді жаңағы айтып отырмын ғой, қыз қылығымен. Қыздарға арналған ба? Демек біздің тақырыпқа сай өте керемет болар еді. Сол қылықты қызға арналған бір. Мен енді оқып берейін шамалы. Жақсы, әрине. Жаттау қабілетім шамалы нелеу. Мархабат, әрине. Негіз көп ақындар өз бір шығармаларын жаттамайды негізі. Сол білмеймін неге екенін. Қылықтым ау деп жақында ғана жазғам. Негізі әнге жазылған өлең еді. Құдай қаласа өзі шығып қалар. Қылықтым ау. Қылығыңдан айналдым, қылықтым ау. Бір бойыңда мың қылық тұнып тұрау. Жабырқаған жүректі жұбатасың, жымыңдаған жүзіңмен күліп бір ау. Мінезіңден айналдым мінсіз адам, ашуланбай әр кезде жүрші күлші маған. Күллі әлемге жексұрын мен болайын, мінсіз адам алдымда жүрші аман. Жүзі көркем, жібектей келбеттім ау, сезіміңді өзіңе өрлеттің ау. Сенен басқа сұлуды көзім көрмей, жүрек шіркін соғады сен деп мынау. Жүзі көркем, жібектей келбеттім ау, төлегендей өзіңе тең кеппін ау. Жабырқаған мендегі бір сезімді, жарқырап кеп, жарығым тербеттің ау. Сенің жүзің жүрекке ұнағасын, мен қаладым махаббат мұнарасын. Мен өзіңнен өтінем жарығым ау, біз қалаған мұнара құламасын. Құламасын, мұнара құламасын. Мен ұнатқан әдемім жыламасын. Мен де сені ешкімге қиялмаймын, менен сені ешкімде сұрамасын. Ия солай, ешкімде сұрамасын, маған берген, мен сені сұрағасын. Керек болса мен құсап, о тәңірден, сен сияқты сұлуды сұрабасын. Керемет. Енді, білмеймін, мынау өлеңді жеңгемізге арналған шығар? Иә. Жеңгеміз бір мына өлеңді оқығаннан кейін бір талып түскен болар енді. Мынау енді аға бір жалпы муза деген нәрсе бар ақындарда. Осы муза дегенде өзіңіздің музаңыз осы жеңгеміз шығар енді? Енді кейде жазып тұрам, өзіне арнап. Тікелей тақырыпта жазып тұрам, осылай тақырыпта жазып тұрам. Енді әрбір ақын кітабының шыққанын қалайды. Болмаса жаңағыдай біраз әндерге жазып, жеке шығармашылық концерттерін бергенді қалайды. Сондай арман ғой менде де. Сол үшін енді қазір көп өлең жаңағыдай ғой, сүйем, күйем кіріп кетеді. Біз енді ауылда өскеннен кейін кішкене ұяламыз. Онда жазған өлеңдерді кей кезде көрсетпейміз. Ұялып қой деп өшіріп тастаймын өзім. Болмаса жаңағыдай тығып қоямын кейін. Ұяң болып өстік қой біз ауылда негізінде. Әлі күнге дейін ұстаздарды сыйлаймыз. Қазір сол қалада тұрғаннан кейін көп жас оқушылар ұстаздар сыйламаған кезде нағып қаласың, қиналып қаласың. Әттеген-ай деген бір өкініш болады. Енді аға, жалпы шабыт деген енді бір беймезгіл уақытта келіп қалады енді аға. Өзіңіздің негізі жалпы шабыт қай уақытта келеді? Негізі неден аласыз шабытты? Шабыт, мен өтірік айтпасам 10 жылдай болды деймін. Таңғы 4-те ұйықтаймын. Неге? Ойланып жатамын. Бір тақырып алам да, соны ойлап, бір апта жүріп сөйтіп жазам. Сол көбінде сол түнде келеді ғой. Түн уақыт. Ұйықтамаймын мен аға. Айланып жүре беремін сол. Қазіргі таңда енді әнге сөз жазам дедіңіз, иә? Иә. Қазіргі таңда жарық көрген ән бар ма сіздің сөзіңізге жазылған? Көп алған, көп аға сазгер ағаларымызда да жүр,
Ең алғашқы әнім сөзіне жазған Райым Уайс деген әнші бар ғой, Тараздікі. Сол 2015-те Еркем деген сөз жаздырып алған. 5 жылдай айтты, концерттерде жүрді, ән мен әнші бағдарламасында, жап-жаңа жыл неде бағдарламада үлкен нелерде айтылды. Райым Уайс деген жігіт айтты. Әні Нартай Алтай деген, ол да осы Тараздың баласы, Сарысу ауданының баласы. Қазіргі Астана деген топ. Одан кейін былтыр осы Жамбыл облысының үлкен ағаларымыз Тараз триосы. Сол кісілер 50 жылдық концерт берген кезде Қарындасым деген ән жаздырып алған, әні Арман Бексұлтандікі. Бірақ енді оны әлі жарыққа шығармады, альбомға кіргізіп, содан кейін шығарамыз деді. Керемет. Жалпы бұлай сазгерлерде көп сөздерім бар. Енді ол кісілерге қашан шығады деп айтсаң, сәті түспей жатыр дейді. Одан кейін жаңағы айтатындары, жаңағы 99% еңбек, 1% бақыт дей ма, талант, сөйтіп айтады. Осы өзіміздің жерлесіміз, ағамыз Қазақстанға белгілі мықты әндерді жазған, Серік Томанов ағамыздың сөздерін жазған, Сәрсенбек Бәкір танисыздар. Сол кісі де осы жерде шығармашылық концертін берген кезде бір сөзге әнімен алған. Бірақ әлі жарық көрген жоқ еді. Күтудеміз, Құдай қаласа шығып қалатын шығар. Енді Сағияға өзіңіз бір Жамбыл жұртшылығына арнайтын ізгі тілегіңіз, ниетіңіз, сәлемдемеңіз болса көтерсеңіз. Әрине, өзіміз осы Таразға келсек те туған жерге келгендей сезінеміз. Өзіміздің облыс болған, бірақ енді бұл облыста мен шыны керек өстіп ар өтіп, бер өтіп кетпесем, оқуға да тапсырған жоқпыз бұл жерде, сол ауылдан сразу Чимкентте жүрдім, Чимкенттен кейін Алматыға кетіп қалдым. Әрқашанда амандық тілейміз. Осы Тараздан мықтылар көп қой енді, спорт жағынан болсын, медицина жағынан болсын, жаңағыдай ақындық жағынан болсын. Сол кісілер көрінгенде, бауырларымыз көргенде, қарындастарымызды көрген кезде қуанып қаламыз. Енді Тараз кішкентай қала болса да, әйтеуір өзінің тазалығымен ең бірінші қай қалаға барсаң да Тараздамын десем, Тараз деген тап-таза қала ғой деп айтады. Сол сияқты қуанып қаламыз. Енді кімде болса да жақсы жағын естісе қуанады ғой. Чемпиондар шығып жатыр, мықты мысалы. Ақындарымыз да бар, әншілеріміз де бар, әпкелеріміз бар, әнші ағаларымыз бар мысалы. Сәрсенбек ағамыздың әндері қандай мысалы, Қазақстан. Сол үшін қуанып жүреміз, мақтанамыз. Біздің Талас ауданынан Мұқасан ағамыз шыққан, бір ауылдамыз, Мейрамбек ағамыз жерлесіміз мысалға. Енді мақтанатын ағалар көп қой. Солардың ізімен жүргіміз келеді, соларға бір сөз бергіміз келеді, осындай ағаларымыз айтса деп. Басқа тек қана жақсылық тілейміз. Қыздарға қандай тілектеріңіз бар? Қыздарға, әрбір қызға аналық арман дейді ғой, жаңа айттым ғой басында. Сол әрбір қыз ана болуды тілеймін. Әрбір қыз өзінің ата-анасын қуантса деп тілеймін. Әрбір қыз өзінің анасындай болып өссе деп тілеймін. Енді қазір мына жерде әдемі тақырып сол қыздар күні деп айтқаннан кейін бір өлеңді оқығым келмеді негізі. Таза сол өзім Алматы қаласында Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетте жұмыс істеймін. Сол жерде бір қызды көргем, қазақ қызын. Осы күн жылыған кезде енді кіндігі осындай ашық, кіндікті жап қарындас деп өлең жазған негізі. Бірақ енді бұл жерде оқығым келмей отыр оны. Бірақ енді ешқандай ұятсыз ештеңе жолы жоқ оның. Енді бүкіл қыздарға тиіп кетпесін деп атқаным ғой. Сондықтан сол әрбір қыз жаман жағынан көрінбесе екен деп тілеймін да. Бақытты болсын, ең бірінші бақыт дейді ғой. Бірақ енді бақыт дегеннің өзінде де ол кішкентай сөз болса да оның ішінде несі көп қой. Бақыт. Астары көп. Сол үшін бақытты болыңыздар сіздер. Сіздің мерекеңізбен құттықтаймын. Рахмет. Аман болыңыздар. Ата-аналарыңыз осы сіздерді көріп қуанып жүре берсін. Рахмет. Тамаша. Сағия алғысымызды білдіреміз.
Қамна таласа келіп осындай кереметтей әсерлі әңгімеңізді, кереметтей бір өлең шумақтарыңызды оқып беріп отырғаныңызға рахмет. Шығармашылық табыс тілейміз, отбасыңызға амандық, деніңізге саулық тілейміз. Қаламыңыз ұштала берсін. Әрдайым да осындай керемет туындыларды біз көріп жүре берейік. Сізді танып, көріп жүрейік. Рахмет. Көп рахмет сізге. Сау болыңыздар. Құрметті көрермен, сіздермен бірге Рауан бағдарламасы біздің студиямызға келесі қонағымыз келіп жетті. Баршамызға белгілі Марат Аюбаев, өнер тапқыш. Қош келдіңіз аға. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң болсын. Жақсы, өте жақсы. Жақсы жеттіңіз бе? Иә, жақсы, өте жақсы. Енді бірден мен сұхбатыма көшсем. Өнер тапқыш екеніңіз баршамызға белгілі. Осы жолға негізі қалай келдіңіз? Рахмет айналайын. Мен енді жаңағы сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, жаңағы мен өнер тапқыш болғанда ғылымның әр саласына байланысты 20 жаңалық таптым. Енді сол 20-ның екеуі мынау өртті болдырмайтын, өртке қарсы бағытталған. Мынау өзіңіз білесіз, жанармай қоймаларында өрт болып, көптеген адамдар өлімдері болды. Көптеген миллиард шығын болды. Мысалы айтайық, біздің Меркеде, Жамбыл облысында өрт болып, 4 адам өліп, 1,5 миллиард шығын болды. Шымкент қаласында нефтебазада өрт болып, 2 адамдай өліп, 1 миллиард 200 мыңнандай шығын болды. Украинада 10 адам өлді. Мексикада 10 адам өлді, ол көптеген миллиард шығын болды. Енді солың бәрін телевизордан көріп отырамыз ғой. Адамдар өліп жатыр, оның бала шағасы, туған туысқаны бар. Мен өрт маманы емеспін. Мен теплоэнергетикада 40 жылдай жұмыс істеп, зейнетке шыққан адаммын. Енді соны көргеннен кейін барып жаның ашып, ойбай, бұл қалайша өрт болып жатыр. Енді мынау болмайтын тірлік қой, өрт қауіпсіз деген болу керек қой деп, жаңағы документтерді қарадым. Өртке жаңағы қауіпсіздігіне байланысты. Ата, енді осы тұста өрт сөндіруге қатысты 7 жаңалық ашыпсыз, е? 7 жаңалық ашыпсыз, ол қандай жаңалық? Енді жаңалықтық соған келейін. Жаңа айттым ғой, жанармай қоймасында, жер жүзінің жанармай қоймаларында өртті болдырмайтын жаңалық. Сонда жер жүзінде жанармай қоймасында өрт болмаса, адамдар өлмейді. Жанармайдың сапасы бұзылмайды. Еш шығын болмайды. Бұл деген күш нәрсе емес пе? Енді соны қалай деп, менің жаңағы айттым сіздерге 20 жаңалық таптым деп, оның бәрі химияның, физиканың, биологияның заңдарына негізделген. Аспаннан алған емес, қиял, фантастика емес. Химия заңында инертный газ деген бар. Инертный газ. Инертный газ ол жанбайды и жануды қолдамайды. Сол инертный газдың ішінде ауадан ауыр газ бар. Ауадан ауыр болғанда көмір қышқыл газы 1,5 есе ауыр, аргон 2 есе ауыр, криптон 3 есе ауыр, ксенон 5 есе ауадан ауыр. Енді сол химияны кішкене білгеннен кейін барып, мынау жерде заңдар қате. Мынау бүйтіп жазған заңдар. Мынау жарылыс болған кезде, жанармай қоймасында жарылыс болған кезде, шатыры атылып кету керек дейді. Сол жаңағы жанармай бекетінде. Сондай қарастырылған. Анау шатыр атылып кету керек дейді. Шатыр атылып кетпесе, жарылып, жанармайдың бәрі құйылса басқара болады ғой. Ол дұрыс емес. Мен теплоэнергетикада айттым ғой, 40 жыл жұмыс істедім деп. Ана қазандықтарда жарылыс болып тұрады. Газбен жанады, басқамен жанады. Сонда о жерде жарылыс клапанын қояды. Жарылыстан қорғану үшін. Міне сол жарылыс клапанын қойсақ, жанармайдың шатырына. Сонда жаңағы коробка, жаңағы қақпағы бар, шарнирге бекітілген, жаңағы ашылады да, қысымды жібереді, қайтадан өзі жабылады. Көрдіңіз бе? Жарылыстан жаңағы шешілді бұл.
ешқандай атылмайды да, шашылмайды да. Ана атылып кеткеннен кейін барып жерге түскен адамдарды, техниканы, жанында тұрған бақты басып, жаңағы өрт арғы ұлғаймай ма? Көрдіңіз бе? Қатесі жаңағы. Екінші дейді, мынау жанармайдағы болған өртті көбікпен, ұнтақпен өшіреміз дейді. Енді ол дұрыс емес. Неге? Неге десеңіз, ол жаңағы өшірген қиын, жаңқыны жанандар өлді. Кейін барып, жаңағы жанармайдың сапасы бәрі бұзылады. Ол деген миллиардтаған, жаңағы мыңдаған тонна жанармайдың сапасы бұзылғаннан кейін оны жарамсыз болып қалады. Онда біз жаңағы мыңдаған, миллиардтаған жаңағы шығын болатын себебі сол. Көрдіңіз бе? Енді сонда біз жаңағы инертті газға айттым. Жаңағы инертті газын ысқылады тұрады. Ысқаттан газопровод, құбыр газдың құбыры әр баққа барады. Әр баққа барғанда бақтың кіре берісінде клапан тұрады, электромагнитный клапан. И бақтың ішінде өрт датчигі тұрады. Өрт болған кезде жарылыс болды ғой, клапанда жұмыс істейді да, қысымды. Енді өрт датчигі өрт болған кезде клапанды ашады. Электромагнитный клапанды ашады. Электромагнитный ашқаннан кейін инертный газ ішіне кіреді. Бақтың ішіне. Бақтың ішіне кіргеннен кейін ауадан ауыр деп айттық қой. Жанармайдың үстіндегі ауаны ығыстырып жіберіп, жанармайдың үстіне жинала бастайды. Сонда 5 сантиметрдей, 10 сантиметрдей болса, қалыңдығы ауаны өткізбейді. Ауадан ауыр ғой. Өткізбеден кейін жанармай, жаңағы өрт болған жанармайдағы несі 2-3 минуттың ішінде өшеді. Онда ешқандай шығын болмайды. Онда автоматты түрде. Өрт болса, ешқандай жаңа барудың кері жоқ. Өрт мамандарын шақырудың кері жоқ. Өрт өзінен өзі 2-3 минуттың ішінде өшеді. Өздігінен өшеді. Ешқандай шығын болмайды. Сапасы бұзылмайды ғой. Сапасы бұзылмайды ғой. Сол үшін бұл жаңалықты іске асырсақ, сынақтан өтті. 19 жыл сынақтан өтті. Өрт мамандары, төтенше жағдайдың кісілері, ғалымдар, әкімдіктің кісілері келіп, қатысып, міне акт жазылды. Дулати атындағы университеттің жаңағы ғалымдары оң бағасын берді. Мынау төтенше жағдай министріне қанша рет жаздым. Сонда бұрынғы Башко деген болған, оған қанша рет бардым. Дүкен барып, мынау кейінгісі Илен деген кісі, қазір басқа болды ғой. Ол кісі біз жазады, жаңағы жер жүзінде жанармай қоймаларын инертті газбен өшіру ондай жоқ дейді. Біз дейді көбікпен өшіреміз, ұнтақпен өшіреміз. Осы біздің Қазақстанның адамдары білімді екенін, елдің бәрі Қазақстанға рахмет айтып, мына Тараз деген қала бар екен. Осы жаңағы осындай жер жүзінде жоқ жанармай қоймасында өртті болдырмайтын жаңалық тауыпты деп, олар қуанбай ма елдің бәрі, рахметін айтпай ма? Тағы айтарым, бұл тәсілді көп нәрсеге пайдалануға болады. Мысалы, Шымкент, Алматы базарларында киоскілер жанып, мыңдаған адамдардың товарлары жанып кетті. Енді сол болмаса, соны жаңа наконечник деген бар менде. Өрт болған кезде ана өшіреді. Түсініңіз ба? Онда базарда өрт болмайды. Басқа жерде қоймаларда өте қымбат. Сонда бір қойылған құрылғы ма ол? Құрылғы инертный газ. Инертный газ. Жаңағы наконечник. Ол наконечникке тез еритін материалы құйылады. Битум, канифоль 40 градуста. Онда өрт болған кезде жалын жаңағы наконечникке еттік, ішінде құйылған зат ерігеннен кейін барып, жаңағы инертный газ ішіне кіріп, ана өртті өшіреді. Ешқандай заттар, товарлар бұзылмайды. Оны жаңағы өшірім деп түн ішінде болсын, басқа болсын, автоматты түрде өзі өшеді. Бұл бірінші жаңалық. Жанармай қоймасында басқа кісілерді өртпен өшіру тәсілі. Екінші әңгіме, өздеріңіз білесіздер, өрт болып, қазір Қарағандыдан беріп жатыр ғой, Қарағандыда қанша өрт болып
өртті өшіре алмайатыр. Сол мынау бұрынғы премьер-министр Карим Масимов Қазақстан необходимо наладить производство пожарной техники деген үкім шығарған. Енді ата өзіңіз қалай ойлайсыз, осы өнер тапқыштарға қандай қолдау керек? Мен қазір айтып болғаннан кейін айтайын. Жарай ма? Жаңалықты айтып болайын. Мынау техниканы жаңағы осы үкім шығарғаннан кейін Россиядан пер дейтін машина сатып алдық. Қазір қолданыста ма? Бұл жаңа машиненің құнын, бір машиненің құны 180 миллион теңге. 3 машинені сатып алдық. Біреуін Қарағанды, біреуін Алматы, біреуін Астанаға жіберді. Мен жаңағы барып, Қарағандыға барып, документ содан алдым. Бүйтсем, мына машиненің ішінде суды буға 165 градусқа қыздыратын қазандық қойылыпты. Ода мен суреттері тұр, қалай өшіретін жаңа өртті. Сонда 165 градус ыстық сумен өшіреді. Қазіргі таңда бұл жобаларыңызды қай жақтан көре алады? Енді мен айттым ғой, сізге Қарағандыға барып, естігеннен кейін барып көрдім, жолықтым. Жаңағы сол өрт басшысы тұрған мекемені таптым, үйге барып жаңағы сол сөйлестім, документтерді алдым, содан сұрадым қалай деп. Жақсы дейді, бірақ дейді, мен қанша уақыт жұмыс істейді десем, жарты сағат жұмыс істейді. Жарты сағаттан кейін су таусылады екен. А су таусылғаннан кейін бар, бітті, оның ешқандай пайдасы жоқ. Соны бәрін көргеннен бар, ой, қой. Мен бұдан 10 есе артық, 100 есе артық ойлап табым деп, Таразға келіп, міне көп мақсатты өрт машинасын ойлап таптым, патент алдым. И өрттік ұшағын ойлап таптым. Бұндай жер жүзінде жоқ. Шалға жерде болса, не болса таулы жер машина бармайтын жер болса, не қар қалың жауған кезде машина бармайды ғой. Ондай жерде өрт болса, жаңағы өрт жаңағы машина барғанша тікұшақ. Бәрі, сол өрт өшіп, бәрі жалып келді ғой. Сол үшін тікұшақпен ұшып барады, тез өшіреді. Түсінді ба? Мұндай өрт техникасы жер жүзінде жоқ. Ол 4 түрлі тәсілмен өшіреді. Сумен, бумен, бу араласқан сумен и инертті газбен. 4 түрлі тәсілмен. И өрт сөндіру уақытысы, жаңағы айттым ғой, физика, химия заңына негізделген мен жаңалықтарым деп. Мына физика заңында бір көлемі судан 5000 көлем бу алуға болады. Сонда 5000 есе уақытты ұзаяды. Онда 24 сағаттай ол тоқтаусыз жұмыс істейді, өшіреді. 4 түрлі тәсілмен. Өрттің сипатына байланысты. Сонда мұндай өрт машинасы жүзінде жоқ. Міне мынау сол машина макеті. Бұл машинаны жасап шығарсақ, дүние жүзі бізден сатып алып, біздің елімізге көптеген миллиард ақша түседі. Мыңдаған адамдарға жұмыс тауып береміз. Тоқтап тұрған заводтарымыз жұмыс істейді. Сол үшін бұл машинаны енді іске асыру тірлігі бұл өте қиын емес. Бәрі жаңағы іске басы. Бақтар, жанармай, мынау питательный бак, мынау судың бағы, мынау котел. Насостар, басқа инертный газ бәрі тұр. Бұның бәрі жаңағы қиын іштен кіш жоқ. 14-ші жылы сынақтан өтті. Жаңағы өрт сөндірудің тәсілі. Мынау жаңағы өрт мамандары, төтенше жағдайдың кісілері, Алматыда научно-исследовательский институттың кісілері келіп, жаңағы, олар пожарный безопасный институт қой. Солар келіп, нақты жазды, қанша секундта үшін? Секундта. Енді сіздерге передача жегем, тушение пожара паром деген. Секунд. Жаңағы сабанды қойып жақтық, оның үстіне бензин септік. Сөйтіп жаңағы жаққан кезде секунд өшіреді. Біздің студиямызға қонақ болып келгеніңізге сізге үлкен алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта осындай жобаларыңыз көп бола берсін. Жамбыл жұртшылығы сіздің жобаларыңызды күтеді деп ойлаймыз.
Біз тамаша эфиріміздермен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз жалпы қыздар мерекесіне орай қыз өссе елдің көркі деген тақырып бойынша ой өріп өтіп жатқан жайымыз бар. Аталған тақырып бойынша өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді, ізгі ниеттеріңізді білдіремін десеңіздер, біздің байланыс нөмірлеріміз әрине жұмыс жасауда 45-38-00, қала коды 872-62 бізге хабарласыңыздар. Біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Енді уақыт толсын демекші, біздің мейманжай студиямызға тағы да кезекті меймандарымыз келіп жайғасқан екен. Таныстыра кетейін. Дүйсенбаева Аружан, Мүсірепова Махаббат және де Сақытбаева Айзада. Қош келдіңіздер дейміз. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, керемет. Қалай жеттіңіздер? Жақсы жеттік. Енді естіп жатсыздар. Бүгін сіздердің халықаралық қыздар күні екен. Мерекелеріңізбен әуелі шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Енді сұхбатымызды көшейік. Енді осы сіздер жалпы киімдеріңізге қарайтын болсақ, бишісіздер. Осы би өнері мұң бұралған тамаша бір талшыбықтай иілген ару қыздарсыздар. Осы жалпы би өнеріне қалай келдіңіздер? Кімнің бір сылтауы, бір сіздерге бір бой көрсетіп жіберді, мынау биші боласың деді, ата-ананың ықпалы тиді ме? Сол жайында айтсаңыздар. Биші болу. Мен 6 жасымнан бастап биге қатысам. Жамбыл облысы, Жамбыл ауданы Аса ауылының тумасымын. Сол жақта 6 жасымнан бастап биге қатысып, қызығушылықпен осы Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетіне түстім. Жетекшім Ғайша Серікбаева Ғайша Алдабергеновна. Сол кісінің ықпалымен осы деңгейге жетіп, осы жетістікке жетіп, биге деген қызығушылық одан ары арта бастады. Тамаша, өздеріңіз. Мен өзім Серікбаева Айзада есімім. Құлан ауылында, яғни Тұрар Рысқұлов ауданы Құлан ауылында Азимау ән-би ансамбліне қатысқанмын. Ойға баруыма себеп болған өзімнің әпкем, Керемкулова Карина. Сол кісі сояқта билеп жүргесін, мен де сол кісіге қарап, қызығушылығым арта түсті. Ояқтан енді Әлихан Бөкейханов атындағы орта мектебін бітіргеннен кейін Тараз өңірлік университетіне түстім. Жетекшім Серікбаева Ғайша Алдабергеновнамен осы деңгейге жеттік. Өзіңіз? Мен айта кететін болсам, мен Шу қаласында, Төле би ауданында дүниеге келдім. Сол жақта оқыдым, Мұхаммед Хайдар Дулати мектебінде. Сол жақта кішкентайымнан бастап, сол биге қатыстым. Содан кейін кішкене уақыттар үзіліс болды. Содан кейін қайта биге деген қызығушылығым артты. Сөйтіп осы Тараз қаласына келіп, би мамандығын таңдадым. Сөйтіп өзімнің қызығушылығымды қайттан ары қарай жалғастырып, сөйтіп не істеп жатырмын. Тамаша. Өздеріңіз жүріңізде Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің студенттерісіз, мамандықтарыңызға тоқтала кетейік. Мамандығымыз сол хореография мамандығы. Осы оның 3-ші курс студенттеріміз. Сол жақта оқып жатқанымыз міне 3 жыл. Тамаша. Енді біздің білуімізше, осы бір жақын күндері ғана, бірер күн бұрын республикалық байқауда алтын жүлде иелендіңіздер. Сөйтіп Ташкент қаласына жолдама алдыңыздар, Осы жарыс жайында айта кетсеңіздер. Қалай болды? Дайындықтарыңызға қанша уақыт кетті? Бұл жарыс бізде халықаралық бишілер жарысы, Керуен сарай деп аталады. Бұл жарыс бүкіл республика, аудан, облыстар аралығында өтілді. Жарысқа бізде 25-30 қатысушы қатысты, яғни 30 топ болды, ансамбль болды, соның арасынан үздік өнер көрсетіп, осы жүлдені орынды иеленді. Оған біз 10 қыз және жетекшімізбен бірге Ташкент қаласына жолдама алдық. Осы қазан айының 20 күні Алла бұйырса сол жаққа жол тартамыз. Оған дайындығымыз жақсы, күшті. Оған біз бұрыннан келе жатқан, мұра болып келе жатқан Ментай Тілеубаевтың шашу биін алдық. Соған дайындығымыз жақсы. Сол жақта енді Ташкент қаласына барып, сол жақта жүлделі орынмен Тараз қаласына қайту. Бәрекелді, тамаша, сәттілік тілейміз. Сол жарыс жеңімпаз болып, тағы да бізге келіп, халықаралық бір дәрежеде өткен байқаудың жеңімпазы ретінде сұхбат берулеріңізге тілектеспіз. Мынау сол жарыста өткізілген жаңағы алған грамота және медальдарыңыз. Жас ерекшелігі 18 және 19 жас. Жас ерекшелігі бойынша бөлінді сондай. Тамаша, бәрекелді. Құттықтаймыз әрине. Тамаша жетістік. Осы енді жетекшілеріңіз Ғайша Алдабергеновна деп таныстырып кеттіңіздер, Сол кісі жайында бір айта кетсеңіздер, ол кісінің жалпы сіздерді қалай тәрбиелейді, биді қалай үйретеді, қандай? Серікбаева Ғайша Алдабергенқызына біріншіден алғысым шексіз. Осы деңгейге жеткізген, осы жаққа әкелген сол кісі. Ол кісі бізді бірінші курстан бастап
қанатын астына басып, біз ештеңке білмедік, ештеңкені көрмедік. Тараз қаласы біз үшін үлкен қала болды. Сол кезде келген кезде Ғайшапки бізге ең алғаш осы үлкен қаламен таныстырды, үлкен қаладағы адамдармен араласуды, қалай билеуді, техникасын, барлығын меңгерген сол кісі. Алғысымыз ол кісіге өте шексіз, өте жақсы кісі. Сол кісінің арқасында осы деңгейге жеттік, және сол кісімен бірге бұдан да асу деңгейлерді, биіктерді бейнелестіреміз деген ойдамыз. Тамаша. Өздеріңіздің айтарларыңыз бар ма? Бір жаңағы жетекшілеріңізге? Ең бастысы алғыс айтудан басқа енді рахмет айтамыз. Ең бастысы алғыс айтамыз көп-көп осы деңгейге жеткізгеніне. Және де алда тағы да жарыстарға қатысып, халықаралық деңгейлерде бірінші орын, бас жүлде аламыз деген ойдамыз. Өзіңіз? Өзімнің енді қыздарым айтып кеткендей, мен де соларға қосыламын. Енді біз Ғайшапкимен осы енді 3 жыл болды ғой, жұмыс істеп келе жатырмыз. Бізді сондай тәрбиелеп келе жатыр, қай жерде қалай ұстауымызды. Енді әпкеге енді біз алғыстан басқа ештеңе айтпаймыз. Өте көп рахмет. Сол кісінің арқасында ғой осының бәрі. Әйтпесе біз вообще андай нөлде жүргенбіз. Өйстіп енді Ғайшапкидің арқасында өсіп келе жатырмыз, дамып келе жатырмыз. Алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Тамаша. Енді өздеріңіз бір би композициясын толық дайындауға, дайындыққа қанша уақыт жұмсайсыздар бір биді шығаруға? Егер ол мұрадан келе жатқан, мысалы Шашу би бізде Ментай Төлеубаевтікі, ол мұрадан келе жатқан биді біз қайталап қоямыз, ешқандай өзгеріссіз. Ол биді бізге бастан аяқ қоюға бір апта уақыт жетеді. Өйткені бір күнде би қойылса, екінші күні оны тазаланады. Яғни одан кейін сахнамен жұмыс жасаймыз, костюммен жұмыс жасаймыз, кім қай жерде тұру керек, қалай орын, соның бәрі бір апта уақыт кетеді. Ал егер композицияны өзіміз қоятын болса, яғни жетекшінің қалауымен немесе өзіміздің қалауымызбен музыка таңдап жаңадан қоятын болсақ, 2 апта, 1,5 апта, 2 аптаның көлемінде бізде бір би дайын шығады. Тамаша. Ал осы құрамдарыңызда, жалпы толық құрамдарыңызға неше адам бар? 12 қыз кіреді. 12 қыз болып билейміз, негізі биді. Одан бөлек, халықаралық жарыстардан, байқаулардан бөлек бір той жиындарда, не болмаса бір осы Таргөде өтетін іс-шараларда атсалысып тұрасыздар ма? Әрине, барлық шараға қатысамыз. Қандай мейрам болса да, осы бірінші курстардың нелері келді ғой, соларды бірінші курстарда қарсы алдық, соғанды биледік. Қандай іс-шара болса да, біз қатысып билеп береміз. Бәрекелді, тамаша. Енді бүгінгі тақырып әрине өздеріңізге арналып отыр. Қыз баласына арналдық. Жалпы қыздың тәрбиесі жайында бағана бері сөз айтып жатырмыз. Енді өздеріңіздің отбасыларыңызда, ата-аналарыңыз сіздерге қандай бір өсиетті, бір тәрбиелік мәні бар ақыл кеңестерін айтады? Әрбір қыз, әрбір ата-ана қызың жаман болсын деп тәрбиелемейді. Қыз ол барған жердің болсын, осы жердің болсын гүлі. Қыз елдің гүлі, жердің гүлі дейді ғой. Ата-анамыз әрқашанда ешкіммен салғыласпа, үлкендермен ұрыспа, үлкендерді сыйла, кішілерді құрметте деп ол тәрбиелейді. Әр ата-ана өз қызын жаман болсын демейді. Елдің алдында, немесе елдің артында жүру, елдің ортасында елмен бірге көру, елмен бірге жүру. Біз ансамбль болғаннан кейін 12 қыз болсақ та бәріміз бірдейміз. Бәріміз бір адамдай жүреміз, бір адамдай тұрамыз. Бидің өзін бір адамдай болып билейміз. Сондықтан соның өзі ең бірінші тәрбие ата-анадан басталады, отбасынан басталады. Осы деңгейге жетіп жатқанымыз бірінші Алланың, сосын отбасымыздың арқасында. Ата-анамызға да рахмет, осындай деңгейге жеткізіп, осындай тәрбиелі қыздарды тәрбиелеп өсіргендеріне оларға шексіз алғыс айтамыз. Аружан айтқаны дұрыс, Аружанмен келісемін. Әрбір ата-ана өзінің қызын жақсы болсын деп тәрбиелейді, жаманшылық болсын деп тілемейді. Ең алдымен ата-анама тоже алғыс айтамын. Әрқашан жарыс сондай нәрсе болса, қатысқым келмесе, ата-анам қатыс қалма деп үнемі айтады. Қыздармен бірдей жүр деп айтады. Мұғалімдерге құрмет, үлкендерге құрмет көрсет, кішілерге ізет көрсет деп айтады. Үнемі қалай айтсам болады? Поддержка дейді ғой. Қолдау көрсетіп отырады үнемі. Әрбір іс-әрекетіме ата-анамен үнемі байланыста боламын, үнемі өмірінде не болып жатыр, соның бәрін айтамын, соның бәріне қолдау көрсетіп отырады. Сол үшін ата-анама алғыс айтамын. Тамаша, өзіңіз?
Мен енді, мен де ата-анама алғыс айтамын. Енді бұл мамандыққа мен папамның қолдауы ретінде келгем. Папам өзі биді жақсы көретін, сол кісінің арқасында келдім. Енді барлығы қыздардың айтып жатқанда толықтай қосылам. Ата-анамызға көп рахмет. Болды, рахмет демасқа ештеңе айта алмаймын. Тамаша. Енді тағы да бір біздің дипломымыз бар екен, республикалық хореографиялық конкурс биле фест дейді. Диплом Гран-при Сарқытбаева Айзада дейді. Бұл бізде 16 наурыз күні Тараз қаласында өткен екен. Осы жарыс жайында айта кетсеңіздер. Бұл жерде Томирис биі биленді ме әлде қалай болды? Бұл жерде бізде университеттің құрылған Томирис деген ансамблі бар. Биыл бізде ол Томирис ансамбліне 25 жыл, құрылғанына 25 жыл болады. Бізде қазіргі жетекшіміз Серікбаева Ғайша Алдабергеновнаның ықпалымен, сол кісінің жетекшісімен бізде Бинар ән-би ансамблі деген жаңадан ансамбль құрылды. Ол ансамбль бізде ең басты мақсатымыз Томиристен бөлек. Томирис университеттікі, бұл Бинарда университеттің атынан бір тек қана Томирис ансамблінен емес, осы Бинармен де шығып, осы Бинар атымен танылып, университетті одан ары таныту. Сол мақсатпен бұл екінші ансамбль шықты. Томирис ансамблі бірақ біздің жүрегімізде, өйткені біз ең бірінші Томирис ансамблімен танылдық. Бірінші курста Томирис ансамблі болып шықтық. Бұл группаның құрылғанына 25 жыл. Сондықтан Томирис ансамблі біз үшін басты орында. Енді өздеріңіз осы киіп келген тамаша бір қазақи киімдеріңізге сай таза бір ұлттық рухани бір біздің құндылықтарымызды сақтай отырып тек қазақша би билейсіздер ме, жоқ әлде басқа да бір бағыттағы билерді билейсіздер? Жоқ, әрине біз басқа да бағыттарды билейміз. Заманауи билейміз, сосын мысалға балетті қосамыз. Әр ұлттың өзінің билері болады, өзінің характерлері болады. Соларды қосамыз, солармен жұмыс жасаймыз. Енді оларда оңай емес билеу, бірақ жұмыс жасап, осы басқа да ұлттың билерін барлығын билейміз. Тамаша. Енді осы өздеріңіздің жамбыл жұртшылығына тілектеріңіз, не болмаса ата-аналарыңыз сәлем жолдайын десеңіздер, мархабат. Бірінші ата-анама рахмет. Осындай деңгейге жеткізгендеріңіз, осылай тәрбиелегендеріңіз ата-анама рахмет. Сосын осы Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы университеттің мұғалімдеріне, жетекшілеріне рахмет. Серікбаева Ғайша әпкеге, кураторымыз Зульфия Риваевна, сол кісіге рахмет. Осы деңгейге жеткізіп, бізді қолымыздан жетектеп осы деңгейге әкелген сол кісілерге рахмет. Ел тыныш, халық аман болсын. Мен алдымен ата-анама алғыс айтамын, және де сәлем жолдаймын. Ата-анама рахмет. Және Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы барлық жетекшілеріме, және де Адимау ән-би ансамбліндағы Жайсанбаева Ләззат әпкеге сәлем жолдаймын. Рахмет айтамын ол кісіге. Осындай деңгейге жеткізіп, бізді осындай деңгейлерден, асулардан бізді қолымыздан жетектеп алып келгендеріне мың алғыс. Мен де сол ата-анама рахмет айтамын. Осы мұғалімдерге, Таргөдегі бүткіл барлық мұғалімдерге рахметімді айтамын. Тамаша. Сіздерге алғысымызды білдіреміз. Таңмен таласа тұрып осында келіп, таза бір біздің қазақ қыздарының бір образын біздің тамаша бір көзімізге шырайын келтіріп отқандарыңызға алғысымызды білдіреміз. Тамаша, жаңағы алда келатқан халықаралық жарыста жеңімпаз атануларыңызға тілектеспіз. Сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Көп рахмет. Құрметті көрермендер, осындай керемет әсерлі әңгімеден кейін келесі кезекті тамаша бір кітап жайындағы сюжетке береміз. Одан кейін өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Құрметті кітап сүйер қауым. Жаңа кітапқа жарқын жол жобасы аясында кітапхана қорына жаңа келіп түскен абайтанушы, жазушы, ғалым Тұрсын Жұртбайдың 2 кітаптан тұратын толық адам кітабын назарларыңызға ұсынамыз. Бұл 2 кітапқа Абайдың шығармашылық өміріне, көркем әлеміне және ойлау жүйесі мен психологиясына қатысты ұзақ жылдар бойы зерттелген зерттеулердің тұжырымдамалары енгізілген. Сол шыншыл, хақ және жалғыз атты бірінші кітапқа Абайдың даналық мәйегі мен Абай танудың
ең күрделі де тылсым жұмбағы болып табылатын исламды әлемдік исламдық пәлсапалық тұрғыдан ойлау және оны қабылдаудың 4 сатысының алғашқы 2 сатысы пайымдалады. Бірінші саты, яғни жан азығы шариғат. Бұл фәни тіршіліктегі барлық ақыл ой мен амалдың қам-қарекетін қамтитын таным кеңістігі. Тән азығы тарихат бөлімінде тал бесіктен жер бесікке дейінгі ақ жолдан адаспаудың күллі заңдылығы қарастырылған. Ал екінші кітап сол шыншыл, хақ және жалғыз атты зерттеудің тікелей жалғасы болып табылады. Жоғарыда айтып өтілген Абайдың әлемді исламдық пәлсапалық тұрғыдан ойлау және оны қабылдаудың 4 сатысының кейінгі 2 сатысы осы екінші кітапта пайымдалады. Екінші кітаптағы ақыл азығы мағрифат бөлімінде жаратқан мен жаратылысты жүрегіңде кір қалдырмай шексіз тану, сол арқылы толық адамнан кемелдікке өту барысындағы жан мен тән, жүрек айнасы, ар-ождан мәселелері талданады. Иман азығы ақиқат бөлімінде мәңгі бақилы ғұмырдың ең соңғы нұр әлемі, жаратылыстың түпкі түйіні ақиқат сатылары Абайдың көз қарасы арқылы сараланады. Ақыл, қайрат, жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден бөлек деп ақыл кеңес берген ұлы Абайдың толық адам, кемел адам болуға ұмтылған тұлғаға қоятын талаптары қандай? Абайдың негізгі ұстанымы қалай болды? Олай болса, осы кітапты оқуға асығыңыз. Құрметті көрермен, сіздермен бірге тікелей эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қыз өссе елдің көркі. Осы тақырып аясында біздің студиямызда кереметтей әңгіме өрбіді, сұхбаттар болды, Әкімжан. Осы қыз баланың сұлулығына, иманда, бойында жақсы қасиет жайында анасының атына кір келтірмей, тәрбиемен осы ғұмырды кешкенге не жетсін? Әрбір қыз бала үшін. Өте дұрыс айтасың, әрине. Қыз баланың жалпы өзің айтып кеткендей сұлулығы иманда, бойында жақсы қасиеттерінің жиғанында болып табылады, әрине. Енді бағандан бері біздің тамаша бір әсерлі әңгімелеріміз, қонақтарымыз келіп айтқан болатын. Тамаша біздің жаңағы ару биші қыздарымызды қазақи киімдерді киіп, бір ұлттық құндылықтарымызды бір тамаша бір бізге паш еткенін де байқадық, Әрине. Бұрынғы кезде әрине біздің барлық біз аруларымыз сондай болып бір киініп жүргені білеміз бәрімізге, тарихтан оқып білдік негізі. Осы киім тұрғыда тағы бір нәрсе айтқым келіп тұр. Байырғы заманда қызды ұнатқан ер жігіт қыздың мінезін білу үшін негізінен шолпысы немесе шашбауының үнін тыңдаған екен. Алыстан су немесе қыздармен бірге жаңағы серуеннен келе жатқан қыздың шолпысының дауысынан оның мінезін білген екен. Шолпысының сыңғыры қатты болса, тік мінезді жаңағы тік сөйлейтін сөзі нық-нық қыз ретінде білген. Ал егер де шолпысының сыңғыры жай ғана ілінер-ілінбес естілетін болса, ол қыз жаңағы өте бір байыпты, байсалды, нәзік қыз ретінде солай ғана бір шолпымен шашпаудың арқасында қыздың мінезін білген екен. Бұл мінекей қазақ халқының бір тамаша бір құндылығын паш етіп тұрған жайы бар. Осы мен де бір не келтіре кетейін. Бұрынғы заманда бізде ер жігіт мысалы қызға көңіл білдіретін болса, оған қазіргі замандағыдай андай бір бір жүректерін істеп, ондай свеча жағып, ондай нәрсе болмаған екен. Алып бір тостаған береді екен қызға. Ол оның көңілін бар екенін білдіріп тұр екен. Ал қыздың жауабы қандай болады деп ойлайсың? Қыз өзінің жаңағы жігітте көңілі бар екенін андай жайттар арқылы білдіреді екен. Егер сол тостақанға ақ құйып беретін болса, оның да жаңа жігітке деген көңілі ақ екенін білдіреді. Ал ешқандай нәрсе бермей жауап қайтаратын болса, сол күйінше қайтаратын болса, бос қайтаратын болса, ол көңілім жоқ деген секілді әңгіме білдіреді. Бетін қайтарғаны ғой. Бетін қайтарғаны, иә. Керемет. Бұл да бір тамаша бір тәлім тәрбиенің арқасы ғой, ол кезде бұндай сөйлесу деген. Иә, ондай сөйлесу деген жоқ. Таңға дейін телефонмен тілдесу дегенде мүлде болмаған ғой. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Келесі аптаға дейін өздеріңізбен қоштасамыз. Рауан бағдарламасын көріп жүріңіздер. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.